Так, достар, мен таңғы жаттығудамын. Оймен бөлісейін деп едім сіздермен. Жалпы 20-шы жыл мен үшін бір қызық жыл болды. Көптеген инсайттар алдым. Соның ішінде атап өтетін болсақ, мен бір түсінгенім, өнім екінші кезекте тұратынын түсіндім. Себебі қанша сенің өнімің сапалы болсын, бірақ оны нарыққа әдемілеп ұсына алмасақ, онда бізде клиент болмайды, ал клиент жоқ жерде бізде бизнес та жүрмейді. Сондықтан сол маған қатты инсайт болды. Бұған дейін мен сол өзімнің бағытымда, мысалы тренерлік, жеке тұлға және кәсіпті жүйелі дамыту бағытында көбінде сол сапасына көңіл бөлетін едім, жаңағы алып жатқан білімімнің, беріп жатқан білімімнің. Бірақ егер де сен соны халыққа, көп халыққа, көпшілікке ұсына алмайтын болсаң, онда бір тиын екен да. Соны түсініп 2020 жылдың июнынан бастап, маусым айынан бастап сол маркетингке бет бұра бастадым. Жайлап ізденіп маркетинг негіздерін оқи бастадым. Рассел Брансон секілді енді іздегесін топтан іздейсің ғой, ең мықтылардан іздеп сол Рассел Брансонды таптым. Соның оқуларын оқып, ақылы курстарын өтіп бірнеше воронкалар жасадым. Соның ішінде жаңағы тегін коучинг алып келетін жаңағы воронкалар жасап өте жақсы табыс таба бастадым. Содан құлшынып қазіргі таңда осы 6-7 ай болды маркетингке қатты көңіл бөліп жатырмын, маркетинг қатты зерттеп жатырмын. Және де мен жеке консультациямда көбіне осы кәсіпкерлерге сол воронка жасап беруге көмектесіп жатырмын, сөйтіп табыстар да өсіп жатыр. Және де қазір негізгі бір 2-3 проекті бар. Біреуі жеке жұмысым болса, жеке жұмыс жағы кәсіпкерлермен жеке жұмыс жасаймын. Олар менің коучыма жазылады, жеке жұмыс жасайды. Және де қатты осы маркетингке қызыққасын, мына тармақты бизнес бар ғой, сетевой, соларға воронка жасап жатырмын қазір. Одан бөлек өзімнің де мына жеке тұлға және кәсіпті жүйелі дамыту бағытында бірнеше курстарды упаковать етіп, алла бұйыртса, соларды біртіндеп беріп жатырмын. Инстаграмдағы таплинкке кіріп сайттарды көрсеңіз болады, жеке кеңеске жазылсаңыз да болады. Енді осы 21-ші жыл алла бұйыртса үлкен жетістіктердің жылы болады деген ниеттемін. Баршаңызға табыс тілеймін. Маркетинг ол білу шарт емес, маркетинг ол парыз деп айтар едім. Маркетинг білмесек бізде еш сат болмайды. Сондықтан осы жылы маркетингке қатты көңіл бөліңіз, жаңағы жүйелі түрде жаңағыдай өзіңіз аудиторияңызға пайда көп әкеліңіз, соны көп жариялап үйреніңіз, таргетинг жіберіп үйреніңіз, істеріңіз сапалы болсын. Баршаңызға осы жыл табыс тілеймін.